Сәлем, достар! Бүгінгі біздің тақырыбымыз өткелде алу ережесі. Бірақ өткелде алу ережесін талқылардың алдында сіздерге өткен сабақты естеріңізге түсірейік. Сонымен, өткен сабақта біз сарбаздың өзгеруін талқыладық. Тағы да бір ескертем, сарбаз деген уәзірге, тураға, пілге, атқа өзгере алады. Осыны ұмытпаңыздар, өткен сабақтан үй тапсырмасын орындады деген ойдамын. Бүгін біз деген өткелді алу ережесін талқылаймыз. Өткелді алу ережесі күрделі ережелердің қатарына кіреді, және бастауышта енді шахматты бастау жүрген адамдарға өте қиын болады. Енді сіздерге түсіндіріп берейін. 1, 2, 3, 4 бұл ақтардың жағы, 5, 6, 7, 8 бұл қаралардың жағы. Егер де қарсыластың сарбазы біздің аумаққа кіретін болса, біз бұдан рұқсат сұрау керекпіз. Кейбір кезде бұны өткелде алу ережесі деп атайды, ал көбінесе балаларға түсіндіру барысында біз міндетті түрде айтамыз рұқсат сұрау ережесі. Көрдіңіздер ма? Мына сарбаз деген B7-де тұрды. B7-ден B5-ке келді, B5-тен B4-ке орналасты. B4-ке кіргеннен кейін бұл деген ақтардың аумағына кірді. Енді ақтар қаралардан рұқсат сұрау керек. Егер де қаралар рұқсат беретін болса, онда еркін өтуге болады. Ал егер рұқсат берілмейтін болса, онда қара сарбаз жеп қояды. Мысалды көрсетейін. Мысалы, ақтар C4 деп жүреді. Өзінің аумағында екі қадамға жүруге құқы бар. C4. Көбінесе бастауыш шахматшылар не дейді? Егер де оларға біреу шабуыл жасайтын болса, олар деген артқа қарай шегінеді. Артқа қарай шегінеді, немесе басқа да сасқалақтайды. Сіздердің бұл жердегі сасқалақтамауға кеңес беремін. Бірінші, асықпай, аптықпай ойланыңыздар. B4-тің аумағына кірді. Бұл ереженің аты өткелді алу ережесі. Содан кейін сіздердеген адрестерді мен рұқсат бермеймін дейсіздер де, бұлай жейсіздер. Міне, көрдіңіздер ме? Бұлай қосақ, бұлай жеуге мүмкіндігі болады. Бұл ереженің аты өткелді алу ережесі. Бастауыш шахматшылардың басын бөлігі не істейді бұл жерде? Шақ деген кезде бұлар сасқалақтайды да бұлай жүреді. Патшаны А5-ке қояды. Патшаны А5-ке қойғаннан кейін қарсылас деген D4 деп жүреді де, сізді цугы цванкқа кіргізеді. Цугы дегеніміз жүру, цванк деген мәжбүрлеу. Сіз амалсыздан патшаңызды А6-ға немесе Б6-ға апарасыздар. Егер де мысалы А6-ға барсаңыз, қарсылас деген сіздің Б4-тегі сарбазыңыз жеп қояды. Міне осындай жағдай болады. Келесі, мысалы, шақ берген кезде, былай тұрады ғой, шақ берген кезде, келесі сасқалақтаған кезде қарсылас деген былай жүреді. Патшаны C5-ке қояды. C5-ке қойған кезде ақтар деген D4-ке шақ дейді. Қызықтыру әдісін пайдаланады. Қызықтыру әдісінде мына патшаны, мына сарбазды қорғаудың алып тастау үшін мына жерге оны қызықтырады. Немесе көңілін басқа жерге аударады. Ол деген патшамен былай жүрген кезде ақтар деген B4-тегі сарбаз жек кетеді. Сіздер білесіздер, болашақта өтетін сарбаздардың төрт түрін біз міндетті түрде талқылаймыз. Ол орталықтағы өтетін сарбаз, шетте тұратын өтетін сарбаз, қорғалған өтетін сарбаз және байланған өтетін сарбаз болып есептелінеді. Мынаны сіздерге бұрынғы келесі видеоларда тағы да танысамыз. Бұл орталықта тұратын өтетін сарбаз. Бұл деген балабақшадан өтті, енді мектепке барады, мектептен кейін университет. Жұмысқа орынса, соң үлкен жетістікке жетуге мүмкіндігі болады. Тағы да бір рет ескертем. Егер де сізге шақ жарияланатын болса, C4 деп жарияланатын болса, бірінші сіздер не туралы ойлау керексіздер. Маған шақ беріп тұрған сарбазды, маған шақ беріп тұрған ойыншыны, фигураны жеуге тырысу керексіздер. Сонда ғана, егер де жеуге мүмкіндігің жоқ болатын болса, онда сіздер деген не істейсіздер, қорғануға тырысасыздар. Ал егер де қорғануға мүмкіндік жоқ болса, онда ең соңғы амалды қашуға тырысасыздар. Бірақ сіздерге бір өтініш, міндетті түрде біріншіде қашудың қажеті жоқ. Адамның психологиясына сәйкес, егер де оған қатысты бір қысым көрсетілсе, немесе бір белгілі бір осындай қиын жағдайлар болатын болса, адам деген қаша бастайды. Сіздер қашпай, қарсыласты жеуге немесе оған төтеп беруге тырысуларыңыз керек. Енді бұл ереже күрделі болып есептелінеді, сол себепті тағы да бір мысалды көрсетуді жөн көріп отырмын. Сонымен мен сіздерге айтатын 1, 2, 3, 4 ақтардың жағы, 5, 6, 7, 8 қаралардың жағы. Сонымен қаралардың аумағында C5 сарбазы тұр және A5 сарбазы тұр. Бұл жердегі қарсылас деген өзінің соңғы мүмкіндігін пайдаланады. B5 шақ дейді.
Сонымен қарсылас деген B5 деп жүреді де, өткен сабақтарда айтылғандай, бізге қиғаштап шақ жарелайды. Сарбаз деген шақ жарелайды. Бірінші бастауыштардың әрекеттеріне қашу амалдарын қарастырады. Бірақ сіздер бұл амалдарды қарастырмау керексіздер. Бірінші қарсыласты, егер де сарбаз болсын, ойыншы болсын, фигура болсын, сізге шабуыл жасайтын болса, сіз бірінші жеуді қарастыру керексіздер. Жегеннен кейін қорғану, қорғаннан кейін ең соңында қашу. Егер де сіздер былай қашқыңыз келсе, мына жерде тура тұр. Қашуға амал жоқ. Егер де сіздер мысалы патшамен мына B5-тегі сарбазды жегіңіз келіп болса, онда сіз жеуге ешқандай мүмкіндігіңіз жоқ. Неге? Өйткені мына сарбаз қорғап тұр. Мынау аңшы болатын болса, мынау күзетші болады. Бірақ не істейім дегендегі де кішкене ойлану керек, саспау керек. Адамда бір жақсы нәрсе бар, асықпаған арбамен қоян алады дейді. Сол себепті сіздер деген өткелде алу ережесін пайдаланасыздар да B6-ға бай B5-тегі сарбаз жеп кетесіздер. B6-ға барады да қара патшаға шабуыл жасайды. Бұл аңшы болады, мынау күзетшісі болады, немесе қорғаушысы болады. A8, B8, B7 осы торларды ақ уәзір деген бақылауда ұстап тұр. Міне осындай күрделі ереже. Сіздер деген естеріңізде сақтаңыздар. Бұл тек қана сарбаздарға қатысты, ойыншыларға қатысты жоқ. Тек қана сарбаздарға және қарсыластың тек қана аумағында жүзеге асырылады. Не ақтар жүзеге асырады, не қаралар. Бірақ міндетті түрде ақтар өзінің 5-ші қатарында болса, қаралар 4-ші қатарында осылай жүзеге асырады. Үй тапсырмасы, сіздерге айтарым, өткелді алу ережесін тағы да бір рет мұқият тексеріңіздер, тағы да бір рет көріңіздер. Ақтардың жағы, қаралардың жағы деген сияқты, оң жақтан рұқсат сұрау, сол жақтан рұқсат сұрау деген сияқты осы мәселелерді тағы да бір рет қайталаңыздар. Міндетті түрде бұл күрделі ережелердің қатарына кіреді. Сол себепті бірден сіздің есіңізде қалмауы мүмкін. Міндетті түрде қайталаңыздар. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.